Несіпбек Айтұлы, ақын, қоғам қайраткері, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты. Менің әкем Тұрсыбек Айтұлы деген кісі. Айт өзінің әкесі, Айттың әкесі Бәгей. 1928 жылы туған ол кісі, мынау Тарбатай тауында, Жәгеран ар жағында, Тай жерінде Шәушек деген қала бар, қаланың солтүстік жағында мынау. Тарбатай ауданы біздің Шығыс Қазақстан облысының Ақсуат аудандарымен шекаралас. Ежелгі атамекені сол Тарбатай. Сол Абылай заманында барған болу керек біздің бабаларымыз. Мынау Жоңғарияны жеңгеннен кейін. Шешемнің аты жөні мынау жайшылықта Бәйкен деп атап кеткен, шын аты Бай болсын. Ұшбақ Байқызы. Олардың шешемнің шешесінің туған жері мына қазіргі біздің бұрынғы Семей облысы, қазіргі Шығыс Қазақстан, Ақсуат ауданы бұрынғы, қазіргі Тарбатай ауданы, соның Ойшылық деген жерде. Бүкіл нағашы жұрты, ата-бабалар сол маңай. Шешей де, әкей де әкесінен жас қалған. 17-18 жастарында үйленіпті. Мен тұңғышымын. Әкей бір әкеден жалғыз, Айт Қыдыр деген екі кісі болған. Екеуінің ортасында жалғыздың, Қыдырда ұл болмаған, үш қыз болыпты, ал Айтта, Айттан екі қыз болған. Оның кейін менің әкем екен, үшіншісі. Зағила, күміс деген әпкелері ертеде қайтыс болыпты, 45-ші жылдар сол. Сүзектен олардан қалған ұрпақтар бар. Мына Семейде, Алматыда тұрады. Шешемнің... Бірақ бір шешеден Пұшбақ Байдан шешесі Күліш деген кісі болыпты. Екі қыз болған, үш қыз болған. Төлеуқан, Ажарқан, жаңа менің шешем Бәйкен, кенжесінен біз туамыз. Шеше екі жасында жетім қалған, Пұшбақ Бай ерте қайтыс болыпты. Біздің шешеміздің сол бір-екі жасында қайтыс болған болу керек. Шешесі де ерте қайтыс болған, сол жаңа садвақасының қолында өсіп ер жетіп. Содан біздің әкеміз сол 48 жылдар үйленіпті. Әкеміз сол алып қашып алыпты. Алдында құда түскен болу керек. Шешем 13 құрсақ көтерген. Соның қазір 9-ымыз тіріміз. Ең үлкені мен 4 ұл 5 қыз тіріміз қазір. 5 қызың бірі осында Жанат деген 7-ші мектепте директор істейді. Қалған қыздар Алматыда, бәрі тұрмыс құрған балалы шағалы. 4 ұлдан да қазір бала шаға бар барлығы. Менің өзімнің қазір шөберем бір. Әкеймен шешей сол шөп-шөгін кіріп кеткен адамдар. Шөп-шөктің қолынан, немеренің қолынан, шөберенің қолынан су іштік деп қуанып жүретін өз өтер кездерінде. Әкейдің 4 класстық қана білімі болды. Арабша оның өзіндегі. Бірақ көкірек ойлы адам еді. Өлең шығаратын. Домбыра тартатын, қара жайық емес. Сонан кейін сол жас кезінде балуандығы болып, өйткені әкесі Айт балуан болған адам, аңшы болған адам, Айтта өлең шығарған адам. Мына ол кездегі той томалақта қазақтар бірімен бірі айтысып, қыздар мен жігіттер, жастар мен жастар айтысып өтетін дәстүр болған. Енді қазір ол енді жалпы мынау айтыс өнері нені жұрт назар аударып кетті ғой. Ол кезде кез келген жерде отырып той томалақта айтыса беретін дәстүр болған. Ол дәстүр қазір енді үзіліңкіреп қалды. Шешейде сол қара танитын ғана сауаты бар еді. Барлығы сол өмір бойы олар өздері егін егумен, мал бағумен өткізді өмірлерін. Көп жылдар сол өлгенше біздің әкей сол аттан түскен жоқ. Қой бақты, жылқы бақты, егін салды, кетпен шапты деген дейін. Шешейде сол бала шағасын бағумен сол әкейдің қасында сол қой бақса қой бақты, сол үй шаруасымен бүкіл өмірін өткізді. Мен енді тұңғышы болғандықтан ол кісілерді көпке дейін, мынау кейінге дейін әке деп онша шеше деп бойыма неткен жоқпын. Өйткені ата баласы деген ол кезде бір үлкен дәстүр болды. Қазірде енді бар ғой атасының баласы деген. Ата баласы деген басқа балалардан менің ұғымымша бөлек те үлкен мәртебе. Атасының баласы болғаннан кейін ол мықты болу керек. Ол ешкімге бағынбау керек.
Ол атасына тартуы керек. Атасы батыр болса, батыр болуы керек. Ақын болса, ақын болуы керек. Ата мен әженің тәрбиесі деген, ата мен әже мектебі деген бұл ұлы мектеп. Көбінде мына өнердегі, өмірдегі мына атқа мініп жүрген азаматтардың көпшілігі, мына белгілі тұлғалардың көпшілігі жас кезінде сол атасы мен әжесінің тәрбиесінде болған балалар. Әгі ертегіні көп біледі, өлең, сөз, мына тәрбие, отырыс-тұрыстың бәрі сол атасының балаларының бойынан көп табыла берді. Сондықтан атасының баласы деген үлкен ұғым болды, бірақ атамды мен есімді ұстай алмадым. Атам сол менің бір жасымда ма, бір жарым, екі жасқа толмаса қайтыс болып кетіпті де. Фотосын ғана көрдім кезінде, ол фотоның көрдім жас кезінде әкешем жоғалды болды, қазір сол үлкен бір арман. Көбінде интернатта жүрдік. Ол кісілер қыста мал, жазда жайлауда болмаса, қыста көп үйде бола бермейміз. Олар бір қыстауда жатады, біз интернатта жүреміз. Сондықтан мен көбінесе сыртта өстім. Шынын айтуым керек, әкем мен шешемнің тәрбиесін мен көп көрген жоқпын. Мені өмір тәрбиеледі. Мынау көше тәрбиеледі. Орта тәрбиеледі десем де болады. Шешей былай көңіл түскенге көл, көңіл түспегенге шөл адам еді. Енді бала болғаннан кейін тентектік жасамай тұрмайсың. Сол кезде әкейдің де қамшысын жедік, шешейдің де талай арқамызға шыбығы тиді. Бірақ бала оны кек көрмеу керек. Әке шеше жаман болсын демейді. Әке шеше сол балам жақсы болсын, адам болсын дейді. Бүкіл арманы, кез келген ата-ананың арманы сол баласының жақсы болуын, ұрпағының жақсы болуын, солардың жаңағы түзеу өсуін, адам болуын аңсайды ғой. Сондықтан да кейде ұрсат, кейде қатты айтады, кейде тәтті айтады. Оны бала кезде біз көбінде білмейміз, кейде өкпелеп жүреміз. Бірақ қазір ойласам, сол тіпті сол шешенің кейдегі сол жаңағы шапалағында әкенің қамшысында адам сағынады екен. Шешейдің ыдыс аяғы таз еді. Үйді өте таз ұстайтын. Мынау әсіресе мынау қой бағып жүрген кезде, жайлауда жүрген кезде мынау сапқоздың, ауыл басшыларының көбі біздің үйге келіп түсуші еді. Өйткені сенің шешеңнің дастарханы таза деп біздің үйіне сондай бір қонақ жерде болу керек екен. Ата-ана бала үшін отқа да түседі, суға да түседі. Кейде ата-ананың қадірін білмей тілін алмаған кездер біз болды. Мен соған қатты өкінемін. Біздің қазақта әкем ата-ананы сыйлау ерекше болды ғой. Үлкеннің алдынан қиып өтпеу, әкенің айтқаны заң, шешенің айтқаны заң. Бізге мына кейінгі жылдары мынау жастардың көбі мына ақпарат құралдарының мынау сырттан келіп жатқан түрлі ағымдардың әсері ме, ата-анаға қарсы келу. Мына орыстарда атасына, әжесіне, үлкендерге қарсы балалар шапылдап, солармен сөз таластырып, сөз салғыластырып қарсы келе береді ғой. Осы бір басқа ұлттардың сол дөрекілеу мінезі, қалай айтуға біледі, өрескелдеу мінезі, тәрбиесі енді басқа ғой. Сол бізге мынау ғасырлар бойы араласып бірге жүргендіктен бе біздің ұрпаққа да сіңіп бара жатқан сияқты. Мен осы жағынан қатты алаңдаймын. Біздің қазақ тәрбиеге шіркін тәрбие жетпейді ғой. Үлкеннің алдын қиып өтпейді. Ата-ананың сол тіпті кезінде үлкендердің қолынан жаңағы ақсақалдардың қолынан құлақ жесек, солардың қолынан дәм татсақ, осының барлығы бір ізгілікке деген кісі болса екен, ел басқаратын адам болса екен, елін қорғайтын адам болса екен, жібі түзу жігіт, әдебі түзу қызы болса екен деген тәрбиеден туған ба деп ойлаймын мен. Ол кезде бір тәрбиені айтайын. Мынау сол 50-ші жылдары біздің кейінгі жылдары, мынау 60-ші жылдарға дейінгі жылдары ел ауылда, көрші қолаңда үйде бір мал сойылса, бір үйге қонақ келсе, сол көрші қолаңдағы ақсақал үлкен кісілер, көршілердің бәрі келіп сол үйде соғын отырады, әңгіме дүкен құрады, анау келген қонақпен сұхбаттасады, оларменен елдене жаңалықпен арғы берген айтысып, сонан кейін сол сорпасын ішіп құрт қосқан, сонымен жаңағы қонағасыны бірге жеп сөйтіп қайтушы еді. Қазір ондай жоқ. Қазір мына өзі бір подъезде тұрамыз, бір үйде тұрамыз. Қазір мен 30-40 жыл бірге тұрамыз. Сол бір біріміздің қалада біреу бір үйіне кіріп шықпайды. Айту көшеде басыдесіп амандасқаның болмаса, анандай қазан ошақ араласып жатқан дәстүрден қазір қазақ айырылып қалды. Оның кейін
бір қазан көже жасайтын болсаң, өзің ішесің, сонан кейін бізді ол кезде ерсі баламыз ғой, қолымызға кастрюльге құйып беріп, ана көрші апар, мына көрші дәмтасын, кешке жақын сол осы үйдің маңайындағы үйлерге көже таратып жүруші еді. Міне, өзі көппен бірге тамақты бөлісіп, тамақтарынан тамақ өтпейді, егер көршілері не тамақ дәмтатырмаса істеген қаза тамағынан. Сиыр бір кімнің көктемде енді көбінде енді жаңағы малға қарап отырған ел ғой, кімнің сиыры бұрын туса соның уызын соғыны қатырып пісіріп, о көрші бәленбай апамыздың сиыры туыпты, уыз жемізді тамсанып жүретінбіз. Айтқандай, уыз пісірген күні сол жаңағы бір сиырдың сүтін уызын көрші қодан түгел бөлісіп ішуші еді, ешкім қорғалмаушы еді. Міне осындай тіпті ауылда әкеміз базарға барып келсе, қалаға барып келсе, одан қант кәмпит алып келсе, оны да бөлісіп жеуші еді. Міне біздің қазақтың берекесі осындай ұлы дәстүр, қазақтың дарқандығы міне осыдан басталған. Кешенді соғыс жылдарында мынау тың игерушілер келді дейді ғой, соғыстан кейінгі жылдарда, 54 жылдары осы арқада, сонда анау тың игерушілер ақ қыстың көзі қырауда, ақ боранды алып келіп осы арқаға төккенде, соның бәрі үй жоқ ол кезде, бүгінгідей қала жоқ, қайда төкті дейсің. Сонда қазақтар өзінің қоржынбас жаңағы кішкентай үйлерінде, қуықтай үйлерінде солардың бәрін құшағына сыйдырып әкетті. Осының бір ұлы тәрбиеден, біздің қазақтың тәрбиесі өте ұлы тәрбие. Мына ұлттық тәрбиеден біз қазір қол үзіп бара жатырмыз. Міне менің әке шешем де осы ұлттық тәрбиені қатты ұстанған адам еді. Күлді үзбе, құмырсқаны өлтірме, бөбекті шөпті жұлма, жаңа шығып келе жатқан көк шөпті жұлма. Міне табиғатты аялау, тазалықты ұстау, міне біздің қазақтың тәрбиесі. Табиғатпенен біздің халық тұтасып кеткен, астасып кеткен. Сол сияқты итті де жеті қазынаның бірі деп итті де қадірлеген біздің қазақ. Міне осындай тәрбиенің барлығын бізге осы әке шеше құлағымызға құйып, бойымызға сіңірді, санамызға сіңірді. Әке шешенің арқасын кісі болса осы сол әке шешенің арқасы. Кейде мысалы білінбейді. Ол кісілер жаңа бір есептен айттым ғой, мен сол кісілердің кішкене сыртта өстім интернатта. Дегенмен де олардың жаңа әрбір қимылынан, әрбір өздерінің ісінен сенің үлгі аласың, соның сенің көкірегің, ол байқамайсың. Қазіргі енді баланы оқытып отырып қой, сен былай бол, сен былай бол, сен былай бол деп жаңағы кітап оқытып, оны желкелеп отырып үйреткенменен баланы оның бойына сіңе бермейді. Ата ана өзінің жүріс тұрысымен, ісіменен, мінезіменен, қылығыменен тәрбиені өзінің баласының бойына сіңіреді. Мен де солай ойлаймын, тәрбие өзі жүре, күнделікті өмір тіршілікте жүре бара бойға сіңетін, мысқалдап сіңетін нәрсе. Сондықтан әгі ата қазақта сөз бар, ата көрген оқ жанады, шеше көрген тон пішеді деп. Ата ананың қашанда орны бөлек. Сондықтан енді не айтамын, мен енді әке шешем қайтыс болғаннан кейін бір өлең жазып едім, соны оқып берейін қазір. Ата анам туралы дейді, әкем Тұрысбек пен шешем Байкенге. Астында көк аспанның мөлдіреген, анам жоқ ақ жаулығы желбіреген, әкемнің құрсүлдері қалқияды қарттардың қатарында селдіреген, бақиға бірі кетті бірі мұнда, шал байқұс кәріліктің құрығында, кемпірі мызғып жатыр қара жердің қақпағы қайта ашылмас құдығында, тірліктен орын тауып еңгеректі, қос жетім қатар жүріп еңбек етті, қой бақты шалғы шапты орақ орды, шаруасын шырқ үйіріп дөңгелетті, аямай бір бірінен бар көмекті, бесігін ұл қызының тербеп өтті, төккен тер тартқан бейнет арқасында, бастары босағадан төрге жетті. Ажалдың айнасы мен сұмдығы көп, алады кімді болсын бір күні көп, әзірге шал мен кемпір тұрып жатыр, екеуі екі дүние тұрғыны боп. Бұл енді шеше қайтыс болғаннан кейін жазған өлеңім ғой. Әке өгізді екі жылдан кейін қайтыс болды, сол кезде әкенің жаңағы жағдайы сәнің барлығын көріп, бақыт та байлық та мейірім де күннің шуағы да сол әке мен ананың көңілінде, солардың жүрегінде. Осы мынау өткен кеткенімізді түгендеп жатқанымыздың барлығы тәуелсіздіктің арқасы, еліміздің арқасы. Ел аман болсын деген кезде ата-анамыз аман болсын. Мынау бізге жеткізген, мынау ұлттық тәрбие бабалардың рухын жеткізген осы қазақтың ұлы дәстүрі аман болсын үзілмесе екен. Ата мен әженің қадір қасиетін ұмытпайық.
әке мен шешенің арасындағы, баланың арасындағы байланыстар үзілмесе екен, соларға кір түспесе екен, соларға кінәрат түспесе екен деп тілеймін.